Сәлем, сәлем. Достар, әлемде талай қызық бар. Сіздермен қызық ақпаратты бөлісетін мен Дархан. Бүгін әлемде ең қымбат университеттер туралы айтатын боламыз. Сіз әлемде ең қымбат университеттер қайда екенін білесіз бе? Көбіне элиталы аумақта орналасқандығына байланысты Парсы шығанағындағы Гарвард немесе Принстон деп жауап беретін шығарсыз. Бірақ сіз қателесесіз, мұна жағдай тағы да қайталанбас үшін біз ұстатын әлемдегі ең қымбат университеттерді біліп жүріңіз. Бүгін біз сіздердің назарларыңызға әлемдегі ең қымбат университеттерді ұсынатын боламыз. Әлемдегі ең қымбат жоғарғы оқу орындарының бірі Сара Лоренс колледжі. Аталған оқу орны 2010 жылы әлемдегі ең қымбат оқу орны ретінде екінші орынды алды. Бүгінгі таңда бірінші орында. Оның жылдық бағасы 53100 ақш долларын құрайды. Ал қарапайым сақтандыру бағасы 1800 ақш долларын құрайды. Келесі әлемдегі ең қымбат жоғарғы оқу орындарының бірі Джордж Вашингтон университеті. Қазіргі кезде Джордж Вашингтон университеті ақштың ең үлкен университеті болып саналады. Оқу орнында 130 елден келген 20 мың студент білім алады. Сонымен қатар 14 мың аспирант бар. Оқу орнында білім жүйесіне байланысты жаратылыстану және гуманитарлық бағыттар бойынша мамандар даярланады. Атап айтатын болсақ, дәрігер, заңгер, компьютер саласы, саясаткерлер, экономика мамандары даярланады. Forbes журналының қорытындысы бойынша Джордж Вашингтон университеті ақштың ең қымбат университеттерінің тізіміне енді. Оның жылдық бағасы 53 мың ақш долларын құрайды. Қаржы көлеміне байланысты мұнда көптеген мүмкіндіктер бар. Келесі әлемдегі ең қымбат жоғарғы оқу орындарының бірі Колумбия университеті. Колумбия университетінің бағасы арзан болғанымен күнделікті шығын ретінде кететін қаржының көлемі өте мол. Оның жылдық бағасы 51 мың ақш долларын құрайды. Сонымен қатар оқу орнында қаржы көмегі ретінде 30 мың ақш доллар қарастырылған. Келесі әлемдегі ең қымбат жоғарғы оқу орындарының бірі Сент Джонс колледжі. Сент Джонс колледжі әлемдегі ең қымбат жоғарғы оқу орындарының бірі. Оның жылдық бағасы 49 мың ақш долларын құрайды. Оқу орнында қаржы көмегі ретінде 20 мың ақш доллары қарастырылған. Және студенттерге көмек ретінде 65% жеңілдік бар. Келесі әлемдегі ең қымбат жоғарғы оқу орындарының бірі Вассар колледжі. Вассар колледжінде әлемдегі ең бай әрі атақты адамдардың балалары оқиды. Оның жылдық бағасы 48 мың ақш долларын құрайды. Мұнда тек қана бай адамдардың балалары оқитындығына байланысты шәкіртақы мәселесі әлі қарастырылмаған. Аталған жоғарғы оқу орындары әлемдегі ең мықты жоғарғы оқу орындарының қатарына кірмейді. Олар тек қана қаржы жағынан және академиялық мобильдік жағынан ғана енеді. Бүгінге келіп түскен қызық ақпараттарымыз осы. Біздер дайым көріп жүріңіздер.